Әкім сайлауы осыдан 22 жыл бұрын тәжірибе ретінде алғаш рет елбасының туған жері Алматы облысының Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылында өтті. Сол кезде сайлауда басым дауыс алып, әкім болып сайланған азаматпен біздің тілшілеріміз тілдескен еді. 1999 жылы Қайрат Байбақтанов Шамалған ауылдық округының әкімі болып сайланды. Осы қызметті 6 жыл бойы атқарыпты. Ол кезде де әкім атанғысы келгендер аз болмапты. 7 кандидат тіркеліп, ауыл ішінде кәдімгідей қызу науқан жүрген. Ауыл әкімінің сайлауына сайлаушылардың 62% қатысқан. Соның 53%-ке жуығы Қайрат Байбақтыновқа дауыс берген. Ауылға со қызмет етіп, сол ауылда туып өскеннен, сол ауылға қызмет етіп, қолымыздан келген нәрсені жасаймыз деп сондай бағдарлама болды. Жерлестеріміз енді осы ауылда туып өскеннен кейін ел жақсы танығаннан кейін осы үміт атқарып, осы қайрат істейді ғой деп сөйтіп дауыс берген шығар деп ойлаймын. Әкім болып сайланған соң алдымен әлеуметтік мәселелерді шешуге кіріседі. Оның араласуымен ауылға газ келеді, ауызсу мәселесі шешіледі. Шекенің қолына өтіп кеткен мәдениет үйі ел игілігіне қайта беріледі. Жабылады деген кәсіптік колледж қайта жанданып, қосымша 4 мамандық ашылады. Сол кезде сайлаудың қалай өткенін жергілікті тұрғындар әлі ұмыта қоймапты. Тұрғылықты жерін осы ауылымыздың азаматы Байбақтанов Қайрат Жұмаділұлы жеңіске жетті. 6 жыл ішінде керемет жұмыс болды. Ауылымызға су да келді, газ да келді, мектеп салынды, бота бала бақша салынды. Мына жаңадан мына өзімізде бұрын болған мәдениет үйіміз қайтадан өзімізге оралды. Әкімді халық сайлаған ол өте дұрыс нәрсе. Өйткені бұл халық билік пен халықтың ортасын жақындастырады. Тұрғындардың сенімін арттырады әкімге. Өйткені тікелей сайлағаннан кейін олар өздерінің ашық айталады. Мен сізді сайладым ғой. Мынандай тіршіліктерді істеуге де өзінің ұсынысын бере алады нақты. Қазір бұрынғы әкім мемлекеттік қызметтен алшақ, жеке кәсіпкерлікпен айналысады. Десе де керек кезде туған ауылына әркез қол ұшын беріп тұрады. Әкім болғанның қиындығын жақсы біледі. Өзі жұмыс істеген тұста бюджеттің болмағаны талай шаруаға қолбайлау болғанын жасырмайды. Кезінде бұл әкімдікте бізде ол кезде не өзіміздің бюджетіміз ештеңкеміз болған жоқ. Кейін анау правительственный рабочий группаның мүшесі болған кезде сол ауыл әкімдеріне деген бюджет болу керек деп сол сұрақты көтерген мен болатынмын. 2005 жылдан бері Шамалғанда 6 әкім ауысты. Соңғысы Ержас Тоқтасынов. Осы қызметке келгеніне 3 жыл болыпты. Ол да өзінің туған ауылына еңбек сіңіргісі келеді. Қарасай батыр мешітінің алдында, одан бөлек гимназия мектебінің алдында кішігірім бір кішігірім саябақ ашылады. Онымен қатар мына тағы да воркаут алаңын орнатамыз деп отырмыз. Сонымен қатар ауылымыздың меценаттары тау шатқалына дейін жалпы ұзындығы 4 километрге жуық түнгі бағаналар орнатылды. Былтырғы жылдың өзінде 4 отбасыға 4 мұқтаж азаматтарға үй салынып берген. Түптеп келгенде сайланған әкімнің артықшылығы көп. Азаматтармен кері байланыс орнатуға, сеніміне ие болуға күш салады. Жұмысқа деген ынтасы артады дейді Қайрат Байбақтанов. Ол әкім сайлауы жергілікті басқару жүйесіне оң өзгерістер әкеледі деп сенеді. Қарлығаш Қайыпбекова, Әбен Нарынбаев, хабар 24, Алматы облысынан.